Быйыл Алия Молдагуловадангылы Исет Батыров, Патсаев, Сәтбаев сынды 17 көшеге орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарлануда. Ал Тәуелсіздік көшесі мен Ақжар тасжолында жол жөндеу жұмыстары басталды. Бүгін облысымызға Қазақстан кәсіпкерлерінің құқықтарын қорғау жөніндегі уәкіл Рустам Жүрсінов жұмыс сапарымен келді. Ол атамекен өңірлік кәсіпкерлер палатасының ғимаратында кәсіпкерлерді жеке қабылдады. Бала отбасымен бақытты. Ақтөбеде бала асырап алуға ниетті патронатты ата-аналар саны артуда. Ал үміт сәбилер үйінде мейірімге мұқтаж 12 сәби бар. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Облыстың оңтүстік және солтүстік аудандарында қатты жаңбыр жауып, дауыл тұрып, кей жерлерде найзағай ойнайды. Синоптиктер бүгін кей жерлерде секундына 28 метрге дейін жететін жел тұруы мүмкін деп отыр. Апта соңына дейін ауарайы жауын шашынды. Кешкілік ауа температурасы 6-11 градус нөлден жоғары. Күндіз плюс 23 градусқа дейін жылы. Оңтүстік батыстан жел соғады, күші 9-14, облыстың батысында, солтүстігінде, оңтүстігінде 15-20, екпіні 23-28 метр секунд күтіледі. Ауа температурасы 13 мамырда түнде 3-8, облыстың оңтүстігінде 12 градус жылы, күндіз 10-15, облыстың оңтүстігінде 18 градус жылы. 14 мамырда облыстың басым бөлігінде жаңбыр жауы ықтимал. Облыстың солтүстігінде, батысында, оңтүстігінде найзағай, бұршақ, дауыл күтіледі. Оңтүстік батыстан жел соғады, күші 9-14, облыстың батысында, солтүстігінде, оңтүстігінде 15-20 метр секунд, екпіні 23-28 метр секунд күтіледі. Қаладағы Тәуелсіздік көшесі мен Ақжар тас жолында жол жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Аталған учаскелерді жөндеу 2021 жылы басталған болатын. Келер жылы аяқталады. Так, на сегодняшний день у нас ведутся. Қаладағы Тәуелсіздік көшесі мен Ақжар тас жолында жол жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Аталған учаскелерді жөндеу 2021 жылы басталған болатын. Келер жылы аяқталады. Ал биыл Әлия Молдағұлова даңғылы, Есет Батыров, Патсаев, Сәтбаев сынды 17 көшеге орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарлануда. Қазір ол үшін конкурс жарияланған. Осы айдың аяғына дейін жауапты мердігер мекемелер анықталып, жұмысқа кірісетін болады. Биыл орташа жөндеу жұмыстарына мемлекеттік бюджеттен 1,5 миллиард теңге бөлінген. Ал Тургенев көшесін бұған дейін жөндеген мердігер компания жұмыс сапасына кепілдік бергенін болатын. Кепіл мерзімі аяқталмай жатып, асфальт қақырап қалды. Енді құрылыс компаниясының қаржысына көше қайта жөнделеді. Асфальт алмастыру жұмыстары ауарайы қалыпқа келген соң басталады. Ал қала ішіндегі жолдардың ой шұңқырын бітеуге 60 миллион теңге бөлінді. Ақтөбе тұрғыны елікті заңсыз атқан. Киік жедел алдын алу іс-шарасы барысында бүгін түнде Қарғалы ауданы полиция бөлімінің қызметкерлері Рождество Донское жолының 26-шы шақырымында Саңйон Номат автокөлігін сүйреп келе жатқан 24 жастағы жүргізушісінің басқаруындағы Нива автокөлігін тоқтатты. Тексеру кезінде Саңйон автокөлігінің жүк салғышында еліктің сүйегі мен мүйізі Иж-27Е маркалы 12 калибрлі 2 ұңғылы аңшы мылтығы және 24 патрон табылды. Аңшылыққа шыққан 34 жастағы тұрғынның автокөлігі сынып қалып, көмекке көршісі Нива автокөлігімен шақырған. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің заңсыз аңшылық бабы бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Жыл басынан бері облыста балық аулау ережелерін бұзудың 98 және аң аулау ережелерін бұзудың 400-ден астам жағдайы тіркелді. Жол жоқ, көшеде жарық жоқ. Қаланың орталығына жақын орналасқан Шанхай ауданы халқы осылай деп арызданды. Облыс әкімдігіне таяқтастам жерде тұрсақ та мәселеміздің шешілетін түрі жоқ деп налыйды Новаторов көшесінің тұрғындары. Толығырақ келесі сюжетте. Новаторов көшесінің тұрғындары облыс әкімдігі ғимаратына жақын тұрсақта өркениеттің ауылы бізге алыс болып тұр деп налиды. Көктемдегі қар суын айтпағанның өзінде жазда жаңбыр жауса, көшедегі көлік балшыққа батып қалып жатады. 30 жылдан бері осы жерде тұрып жатқан тұрғындар осы уақытқа дейін бірде бір рет жол жөнделген емес дейді. Проблема жол, асфальт.
осы шешілмей ме, шешілмей ме. Негізі былай, меніңше осы біздің көшеге бір акиматтан бір адам келіп көшіріп алу керек. Үй сатып алсын деді, осы неде тұрса, может салатын шығар өзі үшін. Яғни телефон жоқ бізде де, тоже интернет связь жоқ. Вообще там бізде жай қанша төлеп жатырмыз кеше договор бойынша. 10-18 бит па, мегабит па, былайша қарасаң 6-ға да жетпейді. Интернет жоқ сау. Қазақтелеком барамыз. Қазақтелеком, иә. Жол нашар, мында балшық су. Күнде су толтырады. Осы өтеміз балшыққа, неге шоқалақ деген сияқты. Сол асфальт келіп мына жаққа. Неше жыл болды тұрғанда? Тұрғанда 2000 жылда. Енді қалай деп жатыр көршілер, біреуге барды ма, жазды ма, проблеманы айттыңдар ма? Свет жарық керек. Мында балшық қара жол деген сияқты ғой біз. Мында күнде-күнде біз өтеміз мен балшықпен. Жаңбыр лас-лас болып жүр. Олар қала әкіміне бірнеше рет хат жолдаған, жылда уәде беріледі. Көшеде жарық жоқ, қаңғыбас иттер де осы жаққа үйірсек дейді Шанхай ауданының тұрғындары. Ал қалалық әкімдіктің биылғы маусымда атқарылар жұмыстарының жоспарында бұл көшені жөндеп жарықтандыру тағы да ілікпей қалған сияқты. Провести средний ремонт. Биыл қалада 17 көшені қалпына келтіру жұмыстары жоспарланып отыр. Қала ішінде Есет Батыр, Патсаев, Сәтбаев көшелерін жөндеу бойынша байқау жарияланды. Осы айдың соңында мердігер компаниялар белгілі болады. Молдағұлова даңғылы да жөндеуден өтеді. Бұлардың барлығына орташа деңгейдегі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Новаторов көшесінің белсенді жастары осыдан 5 жыл бұрын әлеуметтік желіде сол кездегі қала басшысы Ильяс Испановқа осы мәселені айтқанда әкім Новаторов көшесін толық жөндеуден өткізу жоспарға енгізілді деген екен. Бірақ былтыр әкімдіктегілер оларға қаланы көріктендіру жөніндегі арнайы бағдарламаға бұл жұмыстар енгізілмегендігін жеткізген. Раушан Сисенбаева, Сергей Калашников, Тәулік. Бүгін облысымызға Қазақстан кәсіпкерлерінің құқықтарын қорғау жөніндегі уәкілі Рустам Жүрсінов жұмыс сапарымен келді. Ол атамекен өңірлік кәсіпкерлер палатасының ғимаратында жергілікті кәсіпкерлерді жеке қабылдады. Кәсіпкерлер көкейдегі сұрақтарымен жүгініп жауап алды. Бүгін осы президенттің кәсіпкерлер құқықтарын қорғау өкілінің өңірлер бойынша аралау жұмысмен Ақтөбе өңіріне келіп отырмыз. Екі күндей жоспарымыз бар. Бүгінгі күнде кәсіпкерлердің жеке арыздарын қарастырумен байланысты. Одан кейін осы Ақтөбе облысының сот төрағасы, облыс прокуроры және де басқа құзыретті және де құқық қорғау органдарының басшылармен кездесетін боламыз. Қазақстан кәсіпкерлерінің құқықтарын қорғау жөніндегі уәкіл Рустам Жүрсінов кәсіпкерлерді жеке қабылдағаннан кейін облыстық құқық қорғау органдарының басшыларымен кездесті. Ал ертең мемлекеттік органдардың өңірлік кеңестің кәсіпкерлер мен бизнес субъектілерінің құқықтарын қорғау жөніндегі кеңестің қатысуымен өтетін дөңгелек үстелге қатысады. Онда өңірлік бизнестің ауқымды мәселелері талқыланатын болады. Ақтөбеде қорғансыз қалған 27 бала патронаттық тәрбиеде. Оларды 21 отбасы өз қамқорлығына алған. Әр балаға мемлекеттен 9 бен 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде жәрдемақы төленіп отыр. Бұдан бөлек қалалық білім бөлімінен 100 мың теңге көлемінде төленетін жалақы бар. Жетімдіктің алдын алудың бір жолы патронаттық тәрбие. Мемлекет қарамағындағы тастанды жетім балаларға отбасылық тәрбие беру үшін жағдай жасалып келеді. Мәселен, ақыл есі дұрыс, жұмысы бар отбасыларға бала асырауға еш кедергі жоқ. Толық отбасы болуда шарт емес. Ең бастысы ниет, дейді мамандар. Әр балаға ай сайын 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде жәрдемақы төленіп отырады. Қалалық білім бөлімі 100 мың теңге көлемінде айлық төлейді. Басты талап баланы бауырына басып, тәрбиемен білім беру. Жыл сайын осы бізде айлықты есептік көрсеткіш көбейіп отырады. Мысалға келетін болсақ, осы қаңтар, наурыз айларында бізде айлықты есептік көрсеткіш 3600 теңге болса, сәуір айынан бастап айлықты есептік көрсеткіш 3180 теңгеге көтерілді. Әр бала, мысалы, бізде әр балаға жәрдемақы ретінде егер жаны біз айтып кеттім ғой, әр бала біздерде екіге бөлінеді. Мысалы, мектеп жасына дейінгі деп есептейміз, осын жаңа мектеп жасы және колледж деп есептейміз. Яғни мектеп жасына дейінгіге 9 МРП төлейді біздерде. Айлықты есептік көрсеткіш төлейді.
ал жана мектеп жана колледж жасында балаларга 10 айлыкты эсептик көрсөткүчтө төлөнөдү. Қалада бала асырап аламын дейтін ата-аналар саны аз емес. Жыл сайын 50 отбасы бала асырау кезегінде тұрады екен. Дені мүлдем перзентсіз отырған семьялар. Жаңа туған сәбилерді алғысы келетіндер көп дейді мамандар. Үміт сәбилер үйінде мұндай 12 сәби бар. Олардан ата-анасы мүлдем бас тартқан. Бұлай біздер кандидат ретінде, мысалы, үміткер ретінде тіркеліп отырады. Біздер олар тіркейміз, өзіміздің жүйеміз бар. КОПОДА деген жүйеге саяққа тіркеледі. Осын аяқтан уже өздер балалары қарап, таңдап алай бере алады. Онда бізде қатты талап жоқ. Ең басын кез келген ата-ана өздерінің қалауы бойынша, мысалы, жаңағы кандидат болып тіркелу керек қой, біздерге ең басы үй жағдайы болу керек, олардың сонымен қатар жоқ, толық отбасы бізде ондай қатты нестелмеген, қаралмаған. Ең басы әйел адам болу керек. Қазір бала асырап алу шарттары оңай, баспанаңыз, жұмысыңыз болса абзал. Алайда асыранды баланың құқығы ересектермен бірдей қорғалады. Оның тағдыры үшін патронатты ата-ана жауапты. Оқытып, тоқытып, отбасы банкінде 18 жасқа толғанша ақша жинауы тиіс. Оның баспаналы болуына септігін тигізуі керек. Ал баланың жай-күйі мен психологиялық ахуалын органдар жарты жыл сайын тексеріп отырады. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Мәжіліс депутаты Ерлан Смайылов қауіпті және зиянды өндірісте істейтін жұмысшылардың, яғни шахтерлер мен металлургтердің зейнет жасын 55 жасқа дейін төмендетуді ұсынды деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Оның айтуынша, қазақстандықтардың еңбек құқығын қорғау саласында қордаланып қалған проблема көп. Соның кесірінен жұмысшылардың жағдайы нашарлап барады. Әсіресе өндірістегі жазатайым оқиғалардың алдын алуға ерекше көңіл бөлу қажет. Бұл тақырып қауіпті және зиянды өндірісте істейтін шахтерлер, металлургтер мен тағы басқа мамандық иелері үшін өте өзекті. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Ресей Федерациясының қарулы күштері 7 мамырда Змеиный аралын басып алуға қарсы бірнеше шабуылға тойтарыс берген. Ресей қорғаныс министрлігінің ресми өкілі генерал-майор Игорь Коношенковтың айтуынша, Украина әскері 14 ұшақ пен тік ұшақ, сондай-ақ 30 пилотсыз ұшақтан және жеке құрамның 50 адамынан айырылды. Оның айтуынша, бұл әрекет Украина үшін соққы болды. Жеңіс күні қарсаңындағы пиар акция ондаған әскерлердің өліміне алып келді. Коношенковтың айтуынша, Змеиный аралы маңында 3 су-24 бомбалаушысы мен су-27 зымыраны жойылды. Украина 10 тік ұшағынан айырылды. 13 мамырда Змеиный аралы маңында Ресей Украина тарапынан тағы бір пилотсыз ұшатын Байрактар ТБ-2 аппаратын жойды. Генералдың айтуынша, бүгін аралы маңында тағы 3 Украина диверсанттарының мәйіті табылды. Қазір Змеиный аралында Киев операциясының сәтсіз аяқталуынан кейін 27 украиндық әскерлердің мәйіті қалды, деді ол. Қызылорда қаласында адам өліміне қатысы бар 6 күдікті ұсталып, тағы 4-еуіне іздеу жарияланды деп хабарлайды полиция кезет. 7 мамырда қалада болған атыс кезінде 3 адам қайтыс болды. Жедел іздестіру шаралары нәтижесінде 6 күдікті ұсталып қамауға алынды. Ал олардың тұрғылықты жерін тінту кезінде 5 қару жарақ, бірнеше оқ дәрі, есірткі және 7 автокөлік айғақ зат ретінде тәркіленді. Қазіргі кезде қажетті сараптамалар тағайындалып, барлық күдіктінің жеке басы анықталды. Полиция 8 қылмыстық іс қозғады. Соның ішінде адам өлтіру, бұзақылық, қару мен есірткінің заңсыз айналымы на қатысты істер бар. Жамбыл облысының полиция қызметкерлері облыс орталығының аумағында 20 қару, 3 граната, патрондар, оқ-дәрі, полиция шлемдерін, тізе төсегіштер мен газ тұтқыштар тауып тәркілеп, қарулардың қатарында 3 Калашников автоматы, 2 Макаров тапаншасы, сайға мылтығы, тегі сұңғылы мылтықтар, револьвер, травматикалық тапанша, тегі сұңғылы мылтықтың кесіндісі, газды және жарық шу гранаталары, түрлі калибрлі 363 патрон болды. Қару-жараққа сот баллистикалық сараптама тағайындалды, делінген ведомство мәліметінде. Жамбыл облысының полиция департаменті қарудың, оқ дәрілердің, арнайы құралдардың орналасқан жер туралы хабарлаған немесе оларды полицияға өз еркімен тапсырған адамдар, егер оның басқа құқық бұзушылықтарға қатысы болмаса, қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікке тартылмайтынын еске салды. Құпиялылықтың сақталатынына кепілдік беріліп отыр. Түркия президентінің резиденциясында ресми делегация мүшелерінің қатысуымен мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев пен президент Реджеп Тайып Ердоған келіссөз өткізді. Тараптар Қазақстан мен Түркия арасындағы стратегиялық серіктестікті одан әрі дамытудың перспективаларын жан-жақты талқылады. Сауда-экономикалық, инвестициялық және мәдени-гуманитарлық байланыстарды нығайтуға ерекше көңіл бөлінді. Келіссөз қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев пен Түркия Республикасының президенті Реджеп Тайып Ердоған кеңейтілген стратегиялық серіктестік туралы бірлескен мәлімдемеге қол қойды.
Бұрынғы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов пен бұрынғы денсаулық сақтау вице-министрі Олжас Әбішевтің қылмыстық ісі Сарыарқа аудандық нөмірі 2-ші сотының қарауына түсті деп хабарлайды Тенгриньюз. Еске салайық, 2020 жылдың 25-ші маусымында Елжан Біртанов денсаулық сақтау министрі қызметінен босатылды, ал сол жылдың қараша айынан бері үй қамақта отыр. Бұрынғы министр Елжан Біртанов пен бұрынғы вице-министр Олжас Әбішев денсаулық сақтау министрлігінің жұмыс істемейтін ақпараттандыру платформасын қабылдап, іске қосу арқылы қызмет бабын асыра пайдаланды деген күдік келінді. Адвокаттың айтуынша, құқық қорғау органдары іс бойынша бапты қайта саралаған. Нұрсұлтан қаласының тұрғыны Сәбит Шонтақбаев қайсарлық танытып, 8-ші қабаттың терезесіне ілініп тұрған 3 жастағы қызды құтқарды. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша оқиға бүгін болған. Ұлы дала 27-1 мекен жайындағы үйдің терезесінен баланың құлап кетейін деп тұрған туралы хабарлама түсті. Оқиға орнына 7 құтқарушы мен 2 техника аттанды делінген хабарламада. Алайда құтқарушылар жеткенге дейін баланы 7-ші қабатта тұратын көршісі құтқарып үлгерген. 2019 жылы туған қыз бала үйде ата-анасымен болған, алайда сол сәтте бала жалғыз қалған деп нақты департаменттегілер. 7-ші қабатта тұратын Сәбит Шонтақбаев есімді азамат өз өмірін қауіпке тігіп, баланы ілініп тұрған жерден түсіріп алды. 37 жастағы қала тұрғыны марапатқа ұсынылды. Парламент мәжілісі азаматтардың төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы заң жобасын қарап талқылайды деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Мәжілістің қаржы және бюджет комитетінің төрағасы Марат Құсайыновтың айтуынша, заң жобасының мақсаты Қазақстан азаматтарының төлем қабілетсіздігіне байланысты мәселелерді шешу және қазіргі заманғы төлем қабілеттілігін қалпына келтіру институтын құру. Атап айтқанда, борышкерлерге соттан тыс банкроттық рәсімі төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және сот банкроттығы қарастырылған. Сонымен қатар заң жобасын салалық заңнамалық актілермен сәйкестендіру және тиісті рәсімдерге қатысушылардың әкімшілік жауапкершілігін белгілеу қажеттілігі көрсетілген, деді депутат. Қаржы және бюджет комитеті заң жобасы бойынша келер жылы 26 сәуірге дейін қорытынды әзірлеуге дайын. Жақында Ресей Федерациясының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Алексей Бородавкин Ресей мемлекеттік саяси әлеуметтік тарих архивінде құпия белгісімен сақталған халық қаһарманы Бауыржан Момышұлына қатысты кейбір құжаттарды оның немеренісі Бекет Момынқұлға тапсырды деп хабарлайды Қазақпарат. Архивтік құжаттарды тапсыру рәсімі Қазақстан қарулы күштерінің мемлекеттік әскери тарихи мұражайында өтті. Олардың ішінде Момышұлының партия билеті мен большевиктердің бүкіл одақтық коммунистік партиясы мүшесінің есеп карточкасы, 1942 жылы жазылған бүкіл одақтық коммунистік партиясы мүшесінің тіркеу бланкі, фотосуреттері және өзге де құжаттар бар. Ендігі кезекте Ресей тарапы Мәскеу және Подольск қаласындағы 11 мыңнан астам әскери құжаттар сақталған мұрағаттармен жұмыс істеуге мүмкіндік беруге дайын. Өте құпия деген белгісі бар құжаттар халық батыры Бауыржан Момышұлының өмір баянындағы айтылмай қалған тарихи деректерді ғана емес, 2-ші дүниелік соғыс басында Мәскеу үшін болған ұрыста ерлікпен шайқасқан әйгілі Панфилов дивизиясының тарихи ерлігін толтыруға көмектеседі. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Қаламызға астаналық жетекші балалар дәрігерлері келді. Олар облыстық балалар ауруханасында қабылдау жүргізіп жатыр. Бөбектер үлкен теннисте, әйіс теннис орталығында бүлдіршіндер арасында турнир өтті. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен, жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта, банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы, кіру есігі ретропарк жағында. Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. 3W.rikatv.kz сайтында. Rikatv.kz сайтында. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келе ме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300.
жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Облыстық балалар ауруханасында ашық есік күн өтуде. Астаналық дәрігерлер таңғы сағат 9-дан бастап қабылдау жүргізіп жатыр. Гастроэнтеролог, нефролог, ортопед пен неврология саласының мамандары кеңес беруде. Мұнда ультрадыбысты зерттеулер мен зертханалық тексерулерге де жолдама беріледі. Жанар Датқызы әңгімелейді. Облыстық клиникалық балалар ауруханасында бүгін кісі көп, емшектегі сәбилерін әкелген ата-аналар, жасөспірімдер мен Шалғай аудандардан арнайы келген тұрғындар бар. Барлығы астаналық білікті мамандарға қаралғысы келеді. Ал диагнозы ауыр есепте тұрған жеткіншектерді жергілікті дәрігерлер қабылдауға алдын ала жазып қойған. Сол кезде, да, дұрыс түспейді, сонда мына жағы ашылып кетеді. Сізде мына жағы ашылып тұр. Осылай біз істегенде бізде кішкен кугол мына жерде бар. Тексеріс барысында аутоиммундық гепатит, асқазан ішек жолдары жарасына шалдыққан бүлдіршіндер анықталды. Шұғыл ота қажет ететіндеріне жолдама берілді. Мамандар балалар арасында неврологиялық сырқаттың көбейгенін айтады. Бұған әйелдердің жүктілік кезінде күтінбеуі, инфекциялық ауруларға шалдығуы мен босану кезінде сәбидің зақым алуы себеп. Неврологтар әйелдерге жүктілікті жоспарлап, әр баланың арасына 2-3 жыл салып босануға кеңес береді. Ана мен бала қорғау орталығында бірнеше мамандар жұмыс атқарады. Оның ішінде айта келсек, невролог дейміз, травматолог, эндокринолог, гастроэнтеролог, тағы да басқа мамандар істейді. Солардың бәрі көбісіне мына райондарға шығып, жергілікті кісілердің бәрін анықтап, қандай аурулары бар екен, сонымен жұмыс атқарады, қарайды, толық қарайды, кеңесін береді. Қажет болса, олардың бәрін біздің орталығымызға шақырып, әрбір диагностика зерттеуін өткіземіз. Неге десеңіз, көп райондарда әлі толық зерттеу құрал-жабдықтары жоқ, сондықтан олар бізге келеді. Қажет болса, біз мында жатқызып, емдеп, бүкіл көмегімізді береміз. Сапсау жүрген баланың кенеттен өзін жайсыз сезінуі, жүдеуі, көру қабілетінің нашарлауы сынды белгілер дереу медициналық тексерісті талап етеді. Неврология саласының мамандары соңғы кездері мый ісігі ауруының балалар арасында дендеп бара жатқанын айтады. Проблема уақыт өткізіп алуда. Баласын әбден титықтатып, дерт дендегеннен кейін ғана дәрігерге жүгінетін ата-аналар бар дейді мамандар. Ал жарты жыл сайын тексерістен өту, анализдер тапсыру денсаулық кепілі. Көбісіне мына райондарда кездесетін ауылдықта ол жаңағы гипоксиялық немесе миына толық оттегі бармауға оның себептері болады. Немесе жаңағы паралич дейміз, парез дейміз, детский себебі паралич дейміз, олардың көбі кездеседі. Кездескен себептері оның жаңағы ана мен ананың толық өз-өзін көңіл аудармау немесе қиын туу босану деген сияқты. Кейде құйрығымен келеді, кейде аяғымен келеді, немесе тағы толғақ сусыз уақыттар көп. Соған байланысты осындай жарақаттар, ақаулар кездеседі. Нұрсұлтан қаласынан келген мамандар мұнда 3 күн бойы қабылдау жүргізбек. Бүгін алғашқы күні түске дейін 100-ге жуық бүлдіршін мамандардан кеңес алды. Айта кетейік, қабылдауға келу үшін арнайы жолдаманың қажеті жоқ. Бұл игі шара балалар жылына орайластырылып отыр. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Шаңырақ шаттығы өзара сыйластық пен жұбайлардың жауапкершілігінде. Отасқандарына 10 жыл болған Тоқабаевтар отбасы осындай пікірде. Татулық пен бірлікті ту еткен әулет бүгінде 2 бала тәрбиелеп отыр. Екеуі де ағылшын пәнінің оқытушылары. Кітапхана жанынан ашылған тіл орталығында тегін сабақ береді. Бүгін олар жастардың сұрағына жауап беріп, білгенімен бөлісті. Бүгінгі біздің шарамызға отбасылар өзінің балаларымен бірге қонаққа келеді. Яғни бізде қаламызға белгілі тұлғаларды осы сұхбатқа шақырып отырмыз. Біздің English for Journalists жобасы бойынша қазіргі жастарда оның ішінде журналистердің ағылшын тілін арттыруға үлесін қосып жүрген Жандуғаш Мұхтарқызы және оның жолдасы Серік Тукабаев бүгінгі шарамыздың басты қонақтары болады. Сонымен қатар олардың балалары бүгінгі біздің шарамызда өз өнерлерін көрсетеді. Сонымен қатар Ақтөбе гуманитарлық колледжінің СБ, ВОД, МК тобының студенттері өз өнерлерін ортаға салады. Шара 15-ші мамыр отбасы күніне орайластырылып отыр. Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапхананың мұрындық болуымен өтті. Тоқабаевтар отбасы шараға балаларын да ерте келген. Өмірдің ыстық суығына төзген жұбайымен қуанышты күндермен қиын сәттерде бір-біріне сүйеу болған шақтарды баяндап берді. Шара студенттер әзірлеген концертке ұласты.
Эйс-теннис орталығында теннистен бүлдіршіндер арасында турнир өтті. Оған қаладағы 8 балабақша тәрбиеленушілері қатысты. Бөбектердің жасы 4-5 аралығында. Әр командада 6 баладан бар. 3 қыз бен 3 ұлдан. Барлығы 48 бүлдіршін сайысқа түсті. Қалалық 4-ші командный турнир 3 бала 3 ұлдан қатысып жатыр. Командный турнирде бүгінгі барлық қала балабақшалары 7-сіне 3 рет осы тенниспен айналысады. Жоқ, қиын емес, қызығушылықтар жақсы болған соң келіп отырған тенниске. Жақсы. Салауатты өмір салтын қалыптастыруға үлес қосып жатырған балдарымыз. Қазір өзімде менде 16 бала бір топта. Сол барлау балалар бір 7-сіне 3 рет ойнайды. Аха, тегін. 9 жасқа шейін тегін. Жеңімпаздарға грамота, кубок пен тәтті сыйлықтар табысталды. Қаладағы 26 балабақшада теннис үйірмесі жұмыс істейді. Жаттықтырушылардың айтуынша, спорттың осы түрі бұғанасы қатпаған баланың бұлшық еттерінің дамуына жақсы. Айта кетейік, теннис орталықтарында үйірме тегін. Ал бүгінгі турнир бүлдіршіндер үшін үлкен тенниске жолдама. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зейнесат мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы. Мөлдір